Қайырлы күн, баршаңызға дәмі тіл үйретін үшмүршөк дайындайтын боламыз. Ыдысымызға електен өткерілген ұн, сұйық май, қант қосамыз. Грамдарын міндетті түрде описанияға қалдыратын боламын. Бөлме температурасына сары май, ашытқы қосамыз. Осындай салқын, ішінде мұзы бар су құямыз. Бірінші ұнымыздың үстіне салғандарды жақсылап араластырып алатын боламыз. Үстіне енді сары майымызды қосамыз. Тұзымызды қамыр осылай жинақталып болғаннан кейін барып саламыз. Бірден салып жіберуге болмайды. Егер қолыңызбенен илесеңіз ғана болады. Дайын болған қамырымызды столымыздың үстіне алып, жақсылап илейтін боламыз. Қамыр басында қатты болады, оған қорықпаңыз, кішкене бойын алып тыңғаннан кейін өте нәзік, жұмсақ болады. Қамырымызды жарты сағатқа қоямыз. 300 грамм фарш, кубиктап туралған картоп, жуа, дәмдеуіштер, тұз салып жақсылап араластырамыз. Үстіне ертілген сары май құямыз. Жақсылап араластыратын боламыз. Мен бір тестаға екі түрлі салма дайындадым, әрі түйілуде екі түрлі. Піскен тауық етінің үстіне кубиктап туралған картоп, дәмдеуіштер, тұз, жуа, қара бұрыш, қызыл қосып, жақсылап араластырдым. Бұның да рецептерін, грамдарын описанияға қалдыратын боламын. Қамырымыз дайын, ашып қалды. Көріп тұрғаныңыздағыдай өте жақсы шықты. Ұнымызды сеуіп, грамдарға бөлетін боламыз. Әр грамын 100 грамнан бөліп алдым. Грамға бөліп алсаңыз өзіңізге жақсырақ, өте жақсы шығатын болады. Қамырымызды 100 грамна бөліп болғанымыздан кейін 15 минутқа тындыруға қоятын боламыз. Мінекей қамырларымыз дайын. Дайын болған қамырларымызды дөңгелек қылып осылай жайып шығамыз. Қамырымыз жұмсақ, нәзік, оған қорықпаңыздар, өте жақсы шығады. Үстіне етті фаршымызды саламыз. Видеоға өте мұқият болып қараңыз. Қамырымды жалпайтып бүкпейміз. Жоғарға қарай жайлап тегізіп бүгетін боламыз. Осылай көрсетілген деп, саусағымыздың ұшыменен осылай түйіп шығамыз. Сәнін келтіріп шығамыз, формасын келтіріп шығамыз. Әрине өзіңіздің басқа да қалаған формаңыз болса жасасаңыз да болады. Жоғарға қарайтамыз. Қатты жалпайтып жібермейміз. Саусағымыздың ұшыменен осылай үстін шымшылап әдемдеп форма келтіреміз. Үшмүршөктарымызды дайындап болғанымыздан кейін 40 минутта да көтерілмесе 90 минутқа рассройкаға қоятын боламыз. Екінші тауық етіменен түрімен дайындайтын боламыз. Бұл да 100 грамнан алып алды. Осылай дөңгелек қылып жайып болғанымыздан саламыз. Үстіне аздап қамырымызды үстіне жаямыз. Бұғанда мұқият қарасаңыз, түйілуі осындай әдемі. Бір жасағаннан тез жасаймыз, жылдам жасап бір форма келтіреміз. Көп қамырды ұстап тұра берсек, қамыр өте нәзік, жұмсақ болғандықтан босап кетеді. Жайылған қамырымыз салмасын салып, қасына екінші қамырымыз үстін жауамыз, шеттерін осылай әдемдеп түйіп шығатын боламыз. 40 минут
расстойкада турган камырыбызды жумуртканын агы менен сарысын косуп жаксылап жумурткабызды жагатын боламыз. Міндетті түрде пакеттің ішінде қамырымыз ашық жері тұрмау керек. Қызып тұрған духовкада 180 градуста пісіріп алдым. Көріп тұрғандарыңыздағыдай өте әдемі, жұмсақ, үлкен кісілерге өте әдемі, жұмсақ болатын үшмішақтар. Міндетті түрде дайындап көруіңізге кеңес берем. Маған жазылмаған болсаңыз, подписация бөліміне кіріп, подписацияны басып, видео деген басып қойыңыз. Рецептерінде